WorldSkills Түркістан 2020 байқауы білікті студенттерге жол ашады. Өңірімізде 2015 жылдан бері ұйымдастырылып келе жатқан сайыстың облыстық іріктеуіне ағымдағы жылы 319 студент қатысып, өзара бақ сынауда. 46 мамандық бойынша сынға түскен қатысушыларға қойылар талапта күшті. Байқаудың шарттары қандай? 100-ден жүрек шыққандар қандай марапатқа ие болады? Толығырақ алдағы бейнесюжетте. Бүгінде облыстағы колледждерді тамамдаған студенттердің 80%-ы жұмыспен қамтылады. Әрине, мұның ішінде басым бөлігі өз мамандығы бойынша қызмет етсе, күнкөрістің қамын жасап жүргендерді жоқ емес. Осы ретте айта кетсек, WorldSkills Түркістан 2020 байқауы талабы таудай студенттердің білімін шыңдап, біліктілігін көрсетуге сеп болмақ. Бұған дейін өткізілген әлемдік сайыста Түркістан облысының ойы жүйрік студенттері бірнеше рет топ жарған болатын. Жалпы Түркістан облысы биыл енді 5-ші жыл қатысып жатыр. Жалпы республикада 5-ші рет өтті. Сондықтан біз әлемдік тәжірибелерді үйреніп атырмыз. Бірқатар елдерге тәжірибе алмасуға бардық осы мәселелер бойынша. Жалпы жарыстың мақсаты шеберлікке шыңдау. Әркім өзінің кәсібіне мақты маманы болу керек, шеберлікке шыңдау, әлемдік стандарттарды жаңағы біліп, соны елімізде әрбір мамандық бойынша енгізіп, стандарттарға сай кәсіби маман бола білу. Және жұмысшы мамандығының әлеуетін, яғни престижін дамыту, арттыру, дүниежүзі ел экономикасы шағын және орта бизнестен сол арқылы дамып отырғанын біледі. Сондықтан бұл жұмысшы кәсіби мамандардың престижі өте жоғары. Сонан кейін біз мынау IT-технология саласынан да Шығыс Қазақстан облысыменен уже бәсекелестікпен келе жатырмыз. Біз Фесса компаниясы Германияның Дости компанияларыменен ынтымақтастық жасап, облыстағы IT саласы бойынша мамандар дайындайтын колледждің оқытушыларын оқыттық біз. Біз студенттерімізді соларда дайындадық. Олар келіп біздің мына осы Қазақ-неміс колледжінің базасында мастер-класс сабақтарды өткізді. Кентау қаласында Қазақ-неміс политехникалық колледжінен бастау алған байқаудың негізгі мақсаты кәсіптік және техникалық білімді дамытуға бағытталған. Қазіргі таңда оқу орны IT саласын дамытуға және білім деңгейін арттыруға арналған арнайы қажетті құрылғылар алдыртыпты. Нәтижесі де жоқ емес. Яғни өткен жылғы WorldSkills байқауында аталған оқу орнының білім алушылар үздіктер қатарынан көрінген. Өткен жылы біз 5 құзыреттілікпен Астана бойынша қатыстық республикалық деңгейде. Бірінші орын интернет сатылым бойынша алдық. Екінші орын бизнестік ақпараттық желілер дайындау мақсатында қатыстық. Және үшіншісінде автокат бойынша компас бағдарламасында жұмыс жасаудан медальон алдық, яғни 4-ші орында. Электроникадан осы 2 жыл бұрын біз жеңгеннен кейін бір лаборатория алдық электроника бойынша, және робототехника бойынша 2-ші лаборатория алдық. Және біздің облыста бұған дейін болмаған мехатроника саласы бойынша тоже оборудование алдық. 6-7 миллионға дейін кетті бағасы. Енді келесі жылы қатысамыз, бұйыртса үштікке кіру мақсатымыз да бар. Өйткені бұған дейінгі жарыста біз төрттікке іліндік. Түсірілім барысында байқағанымыз 46 құзыреттілік бойынша жүргізіліп отырған байқауда өткен жылға қарағанда талап қатаңдатылған. Мәселен, сынға түскен 319 студенттің әрқайсысына бір-бірден сарапшы маман бекітіліпті. Межелеген уақытта берілген тапсырманы сапалы аяқтауға тырысқан қатысушылар қолдан келгенше тырысып бақты. Дегенмен талап бойынша қорытынды сайыс соңында анықталады. Бүгін бізде жарыс болып жатыр. Бар бариста и сервис обслуживаем. Бұл жерде қолды тигізбей жемістерді кесу керек.
Өткен жылдардағы сайыстардың қорытындысына назар салсақ, 2018 жылы Астана қаласында өткізілген WorldSkills Қазақстан 2018 чемпионатына Түркістан облысының атынан 9 студент жіберіліп, оның жетеуі жүлделі орындардан көрінген, яғни 2 алтын, 3 күміс, 1 қола медаль және 1 ерекше медальонға ие болған. Ал WorldSkills Қазан 2019 әлемдік чемпионатында сантехник және жылыту құзыреттілігі бойынша қатысқан өңіріміздің студенттері сантехниктердің әлемдік ассоциациясының үздік жас мамандар қатарына кірді. Ендігі жерде облыстан іріктеліп топ жарғандар республикалық байқауда сынға түспек. Мақсат Тоқсанбай, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.